والصلاه والسلام على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وانصاره ومن تبعهم بالاحسان الى يوم الدين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Hürmetli cemaat, barşanızga Allah Taala'nın selamı, rahmı, berekesi olsun. Barlıq maqtaw Allah'qa, alemlerin Rabbisine, Rahman'ga, Rahim'ge, sot gününün iyisine sağan gana qulşuluk qılamız, hem senin gana jardem tilemiz. Bizde tura jolmen jürgüze gör. Nıqmetke bölügen kuldarının jolmen, aşuğa şırağandardın, jäne adasqandardın emes. Allah Taala'nın sattılığın tile oturup bugün sizlermen An-Najm Jıldız деп аталат. An-Najm сүресінің тәрім тәрбиесіне кіреміз. Бұл сүренің ерекшелігі өте маңызды. Осы мына Құранда сәжде аяттары бар, білесіздер. Сол аяттар оқылған кезде сәжде жасалуымыз вәжіп болады. Осы сәжде аяттарының алғашқысы және сол сәжденің ең әуелгі бұйырылған кезі осы сүреде болған. Осы сүренің ең соңғы аятында айтылған: сәжде жасаңдар және Аллаға құлшылық қылыңдар деген. Екіншіден, бұл сүренің тағы бір ерекшелігі: бұл сүре басынан аяғына дейін мүшріктерге оқылған. Мүшріктер толық естіген бұл сүрені, басынан аяғына дейін естіп, сөйтіп жаңағы ең соңғы аятындағы сәжде жасаңдар және құлшылық қылыңдар деген кезде мүминдер иманмен сәждеге жығылса, сол жерде Аллах Тағала ол жерде бір құдіретін көрсетті. Егер Алла Тағала ықпал жасаса, түгелі сәждеге жығылатындығын. Алайда Аллах Тағала Құранда айтқандай: аузу биллахи минашайтанир раджим. Валау шиъна, егер де біз қаласақ, атайна кулла нафсин худаха, әрбір адамға тура жолды бере салар едік дейді. Валакин хаққул қаулу минни, бірақ мына таңдау еркі деген нәрсені Аллах Тағала қалады. Сол себепті менен мынандай сөз ілгеріде, қараңыздар, о баста мынандай бұйрық шыққан дейді Алла Тағала. Қандай дегенде: ла амла анна жаһаннама минал жиннати ван наси ажмаин, міндетті түрде жаһаннамды толтырамын соған лайықты болған жындардың, соған лайықты болған адамдардың барлығымен деген. Сол жерде кәпірлер де жаңағы аят оқылған кезде түгел сәждеге жығылған. Тағы бір ерекшелігі: бұл сүре оқылған кезде мұсылмандар, мүшріктер, Меккедегі және де жындар да естіген, түгел сәждеге жығылған. Ибн Масуд радиаллаһу анхудың айтуы бойынша тек қана бір ғана кісі, денесі өте үлкен, Умай ибн Халаф деген, сол ғана жығылмаған еді дейді. Бірақ ол да ырым жасап жердегі бір топырақты алып маңдайына тигізген дейді. Мен көрдім ол кісінің Бәдірде өлтірілгенін дейді Ибн Масуд радиаллаһу анху. Міне осындай бір сүре, меккелік сүрелерге тән ерекшелік: қасаммен басталады меккелік сүрелердің көбісі. Аллах Тағала ант етеді. Аллах Тағала жаратқан нәрселерінің ішінен қай нәрсемен қаласа, сол нәрсемен ант етеді. Неге? Себебі Аллах Тағала еш нәрсені босқа жаратпаған. Аллах Тағала әр нәрсені хақпен жаратқан және хақ үшін жаратқан. Міне осындай ант еткен нәрселердің бірі жұлдыз. Әуелгі аяты осы жұлдызбен басталады, сол себептен сүреде жұлдыз деп аталады. Ан-Нәжм деген арабша жұлдыз деген мағынаны білдіреді. Құрайштардың сол пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламға қарсылық көрсетіп жатқан уақыты әлі меккелік кезең, өздеріңіз білесіздер, бір 13 жылға созылған кезең. Күніге пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам олар дауласады, таласады, мазақтайды, күледі. Жалпы күпірлікке тән бүкіл қылықтарды істеді олар пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламға қарай және пайғамбарымыздың соңынан ерген сахабаларға қарай. Міне осы істерінен мүмкін тоқтар,
доғарар, ойланар деген мағынада Аллах Тағала оларға ойланатын аяттарын түсіреді. Міне сол аяттар осы Нәжім сүресінде де қамтылған. Аллах Тағаланың сәттілігін тілеп бастаймыз. Аузу биллахи минаш-шайтанир-раджим. Бисмиллахи ар-рахманир-рахим. Ван-нәджми иза хавадит. Жұлдызбен ант етемін. Жұлдызбен ант етемін иза хава. Төмен қарай құлаған кезінде. Мына төмен қарай құлаған кезінде деген мағына батысқа. Әр бір жұлдыздың бататын тұсы бар, шығатын тұсы бар. Сол батысына қарай құлаған кездегі жұлдызбен ант етем деген бір мағынасы бар. Сондай-ақ Ибн Аббас радиаллаһу анхудың айтуынша бұл жерде Сурайя деген жұлдыз да көзделеді деген. Сурайя деген жұлдыз на жарқыраған, шоғырланған жұлдыздар деген мағынаны білдіреді араб тілінде. Бұл жұлдыз бізде үркөр деп аген атпен таныс. Үркөр қысты күні төбеде тұрады. Жаз маусым басталған кезде көкжиектен төмен құлайды. Көрінбейді біраз уақытқа дейін, жоқ болады. Мына төбеде күн суық кездерде үстінде тұрады. Жаңа үркөр құлаған кезде, үркөр батқан кезде деген ұғым да бар бізде. Сөз тіркестері бар. Үркөр батпайынша жер жылымайды дейді, яғни жаз басталмайды деген мағынада. Сол үркөр деген нәрсеге де жаңағы ерекше таныс болған жұлдыздың бірі сол айтылған деп Ибн Аббастан бір риуаят жеткен. Ибн Аббастан жеткен екінші риуаят бұл шайтандарды қуалап құлдыраған жұлдыз дейді. Шайтандарды қуалаған жаңағы жұлдыз ақты дейміз ғой біз. Сол жұлдыз төмен қарай аққан кезінде деген ант деген мағынасы да бар. Жалпы осы жұлдыздың өзіне келетін болсақ, жалпы Құранда Аллах Тағала үш мақсатын баяндаған екен жұлдыздың. Бізге маңыздысы, біз білуіміз керек. Одан басқа нәрселерін іздемейміз. Соның жаңағы біреуіне келетін болсақ, Аллах Тағала көптеген аяттарында айтады. Мысалы, «Инна зайянна сәмәәд дүния бизинәтіл кәуәкіп» дейді. Расында біз төменгі аспанда, дүние аспанын, сендерге көрінетін аспанда. Жұлдыздармен сәндедік дейді. Қараңыздар. «Валақыды жағална фис сәмәе бұру жән» біз жұлдыздар, жұлдыздарды атала кейде қамалдар деп айтады. Қамал, үлкен нәрсе. Қамалдар. Біз қамалдармен әсемдедік дейді төменгі аспанда. Вазайяннаха лин-назирин. Назар аударып қарайым дегендер, Алланың құдіретін көргісі келіп, субханалла деп айтқысы келгендер үшін әдем әсемдеп қойдық дейді. Бірінші мақсаты. Сән беріп тұрған нәрсе де. Жарқырап сән беріп тұрған нәрсе. Екінші мақсат وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمْ النُّجُومَ Сол Аллах қой сендерге жұлдыздарды жасап берген дейді. Мақсаты لِتَهْتَدُوا بِهَا жол табуларың үшін. Қараңыздар. فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ құрлық пен теңіздің қараңғылықтарында қалған кездерінде бағдар алуларың үшін. Бет алыстарыңды лақтылап алу үшін қойып қойғанбыз дейді. Қай жұлдыз қай жақта белгілеп қойған. Мысалы солтүстік тұста темір қазық деген жұлдыз бар. Жалғыз жұлдыз орнынан ешқашан қозғалмайтын. Қалғанның бәрі айналады. Оның айналасында тұрған жаңағына жеті қарақшы деген нәрселер, бұлар батпайды, көкжиектен ешқашан кетпейді. Сол аспанның сол қырында тұрады бұлай. Тек ана таң атқан кезде көрінбей қалады болды. Қалған жұлдыздар күн жаңағы ай сияқты шығып батып жататын жұлдыздар бар. Жаңағы үркер мысалы суық күндер үстінде тұрады, жазды күні көкжиектен құлайды, көрінбейді. Бұл Аллах Тағаланың белгілері, уаламатин, белгілер сендерге жаратып берді дейді. Қараңыздар. Ва бин нәджмихум яхтадун, жұлдыздар арқылы жол табасыңдар дейді. Бұрынғы уақытта әркімде жаңағындай мысалы тауып алатын нәрсе болмаған. Календар сияқты несі, қазір сол нәрселерге үйреніп қалдық та біз жұлдызға қарамаймыз да қазір.
Бул да жакшы нерсе эмес. Көрүңөр, аны карап билүү керек. Бул Алланын жаратып койгон нерсеси. Көрүңдөр Алланын кудуретинин кандай экендигин. Сосын бул жылдыз. Үчүнчү максатын атала айтады. Ва хифзан. Мин кулли шайтанин марит. Ар бир бүлүкчү шайтандан караңыздар. Ар бир бүлүкчү шайтандан коргоо үчүн коюп койдук дейди. Бул жылдыздар периштелердин карулары. Караңыздар, Куран ачпаса биз буну билместей эдик. Түшүнүңүздөр кандай маселе. Сосын бул жылдыз бизге нүктө болуп көрүнгөн мен нүктө болуп көрүнгөн. Ана өркөр, мына күннөн кадыр кылымын жеткен далели миң эсе үлкөн дейди. Караңыздар. Ор алыста жатыр. Ана кеңістіктер, ана қашықтықтар, адамның бұл дүниеде жеткен білімінің өлшемі жетпейді. Адамның саны, санау есебі жетпейді оған. Ол өте үлкен нәрсе. Сондықтан өте үлкен нәрсемен Аллаһ Тағала ант етіп отыр. Уән нәжми деп қараңдар. Бірақ ол Аллаһ Тағаланың жаратқан ғана нәрсесі. Қараңдар. Жаратқан ғана нәрсесі. Осы жұлдыздармен атқылайды Аллаһ Тағала. Сүйтіп бірінші мақсаты бұл аспанның сәні. Қараймын, назар аударамын. Субханалла деп айтқысы келген адам үшін. Я тафаккаруна фи хулкис самавати вал арди деп Али Имран сүресінде айтады. Мысалы, тақуалардың, мүминдердің сипаттарын. Олар көктер мен жерге қарап ой жүгіртеді де. Ойлары нандай дұғамен аяқталады дейді, немесе зікірмен. Rabbana, Rabbimiz, ma khalaqta haza batilan. Rabbimiz mınanı bosqa jaratpadın. Subhanaka, sen paksın kemşilik sipatlardan ya Rabbim. Faqina azabannar. Bizde tozaq azabından, ot azabından saqtay gör dep ayaqtaladı eken. Qansır. Müslümanın jağı jıldız ben qarım qatnası qanday? Al birewler bul jıldızlar arqılı Ғайыпты ашқысы келеді. Қараңыздар. Бос нәрсе бәрі. Түгел бос нәрсе. Ол мақсат үшін жаралмаған ол. Бұл тек қана алданып жүрген адамдардың алданысы. Алла Тағала пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам соңғыдан айтады. Алла Тағала аятында Ауз биллахи минаш шайтанир раджим. Хал унаббиукум. Қараңыздар қандай жаңалық ташып отыр. Мысалы, көріп келдер деген нәрсе бар. Әрбір қоғамда. Ол ойлады, маған бір ғайып ашып отыр Алла Тағала. Мен Алла Тағаланың бір сүйікті құлы шығармын деп ойлайды. Шайтан оны осылай алдайды. Қараңыздар. Оларға да сол жаңа көк үйіне салынған кезде уахи секілді болады. Көрдіңіздер ме? Сонда Алла Тағала әдемі түрде бұны баяндайды бізге. Хал унаббиукум. Айт оларға, ей Мұхаммед. Сендерге хабар берейін бе? Аламан таназзулу шайатин. Шайтандардың кімдерге түсіп тұратыны жайлы дейді. Қараңыздар. Ала кулли аффакин асим. Әрбір өтірікші күнәһарға дейді. Өтірікші деп жаңағы сахабалар түсіндіріп отыр, бұл жердегі аффак суайт өтірікші деп көріп келдер көзделуде дейді. Қараңыздар. Көріп келге сал жібереді. Хабарды. Қазір оны келеміз, ол хабар қалай алынған, қайдан келген деген мағынаға. Yılquna sema. Sal jibiret deydi oğan. Süytü bol aytat janağı narseni. Ve aksaruhum kazibun. Olardın basın köpçülüğü ötürkçiler deydi. Körüzer qanday mesele. Mine osı jağı şaytandar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem elşi bop jibirilgenge deyin. Peygamberimiz elşi bop jibirilmey turup Аспанда періштелердің хабарын тыңдаймыз деп қараңдар. Ақпарат болады періштелерде. Сол нәрселерді тыңдаймыз деп аспанда емін еркін ұшып жүрген. Өздері Жын сүресінде Алла Тағала баяндайды. Ва анна ламасна сама. На ламасна деген сөзді қарасаңыздар, біз аспанға жақындайтын едік дейді. Қараңыздар, қандай нәрсе. Мынау біздегі қазір космонавтика не деген нәрсе? Ол оның қасында еш нәрсе емес ол. Біз жанасасың біз дейді аспанмен. Қандай сөз ол?
Lemesne deyin sözde böyle. Bir iki var adımız biz. Karansır. Favacetine. Sol bir künü dedi. Peygamberimiz sağ sıranın yeşilgi baslak bitkinden giyin. Favacetneha muliyet harasan şediden ve şuhuba. Aspan degen tolgan asker bop ketken deydi. Buğan deyin bolmagan deydi bunday. Güzüt, bükül jerde güzüt. Ve şuhuba. Jıldızdı uşkundar deydi. Bunday nerse bolmagan deydi. Qarazar qanday mesele. Buğan deyin biz. Ve ne kunna naqudu maqa'ida lis-sam'i. Biz жанага акпаратты тыңдау үчүн өзүбүздүн орундарыбыз бар эди дейди аспанда. Барып сол жерден тыңдап акпарат урлайтын биз дейди. Каразыр кандай маселе? Фамай йастамиу ал-ана йажид лаху шихаб ар-рас. Ал энди бүгүннен баштап ким эстимекши болса, анын артынан жылдыздын ушкуну кубалайт дейди. Карандар. Көздөгөн түрдө күйдүрүп жиберет. Күйдірі жіберет, жанағы жындан іш нәрсе қалмайды. Сондықтан осы аққан жұлдыз туралы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалармен отырған кезінде Тирмизиде жеткен риуаятта баяндалады. Ибн Аббастан радиаллаһу анху сол кісі айтады: "Біз пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям қасында бір отырған едік. Түнгі уақыт еді. Бір кезде бір жұлдыз ақты" дейді. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям: "Маза кунтум тақулуна фи мисли хаза иза раайтум фил жахилия". Бұрын исламға дейінгі күндеріңде, қараңыздар, осындай нәрсені көрген кездеріңде, жұлдыздың аққанын не деп айтушы едіңдер дейді. Нәрсе бір нәрсеге көңіл бөліңіздер. Пайғамбарымыз салсам сол сүйтіп айта беретін адамдардың, айта берушілердің бірі болмаған, қараңдар. Сендер не деп айтушы едіңдер дейді. Пайғамбарымыз сол кезде ойынан сөйлемеген адам екен. Бұны естеріңізде сақтап отырыңыздар, қазір Алла Тағала келесі аяттарда баяндайды. Ешқашан өзінің көңіл еркінен сөйлемеген, ойынан, ойлаған нәрсесін сөйлей салмаған ешқашан. Қараңдар қандай мәселе. Соқтан айтып отыр. Исламнан бұрын не деп айтушы едіңдер сендер? Осындай көріністі көрген кездеріңде дегенде олар айтады: "Мата азимун ау юладу азимун". Бір ұлы кісі өлді деп айтатынбыз дейді. Не бір ұлы тұлға туды деп айтатынбыз дейді. "Лайса казалик" дейді. Пайғамбар: "Әсте олай емес" дейді. Қараңыздар қандай. Бізде де бар сондай нәрселер. Мысалы, сондай ақ бізде қазір мынау мәдени түрде дамып, да ғашықтардың несіне кіріп, "Загадай желание" деген нәрсе пайда болды бізде. Ол мүлде сенің желанияңа қатысы жоқ. Оны Алла Тағала айтып тұр ғой. Ол жаңағы ақпаратты ұрлауға келген жынды қуып барып өртеп жіберген жұлдыз, ұшқын. Осылай адам алдана береді. Ойынан сөйлей салады. Кәдімгідей біреу сосын ән жерде армандарды жібереді. Қазір қандай мәселе? Адам өстіп адасады. Ойна ілесе салудан, немесе біреудің ойына ілесе салудан. Көрдіңіз ба? "Мин ғойри худа мин Алла". Алла Тағаладан келген тура жол емес дейді. Ойына ілесе салады, болды. Өстіп адасып кетеді адам. Сонда пайғамбарымыз салсам айтады, үлкен тақырыпты ашады енді бұл жерде. Ол әсте олай емес. Бір ұлы туды, бір ұлы өлді деген мағынамен ешқандай қатысы жоқ дейді оның. Алайда бұның ақиқаты дейді. Аллах Тағала бір бұйрықты шығарған кезде, қараңдар, періштелерге, уахиге, жауапты періштелерге уахи еткен кезде бұйрығын, Жибрилдің өзі, өзіңіз ойлаңыз, Жибрилдің өзі пайғамбарымыз салсам айтқандай, "Кәл халас әл бәли", бір шүберекке ұқсап кетеді дейді. Ойлаңыз, Жибрил алейхиссалам Алладан қорыққандығы жаңағы уақи хақ түсіп атқан өзіне шүберекке айналып кетеді дейді. Қалған періштелердің барлығы құлайды дейді. Сөйтіп олардың барлығы құлап жатады өздеріне Жибрил келгенге дейін. Сөйтіп олар естерін жияды да, "Жибрил, Раббымыз не деді?" "Раббымыз хақты айтты" дейді. Алла Тағаланың бүкіл бұйрығы хақ деп аталады екен. Кім
кез келген бұйрығы, кішкентай ма, үлкен ба, жерде ме, аспанда орындала ма, ол хақ деп аталады. Бірақ атпен. Алла хақ. Алладан шыққан бұйрық та хақ. Міне. Сол хақты айтты деген кезде жаңағы Жибриил субханалла деп Алла Тағала пәктей деген. Бүкіл жетінші аспан пәктей деген. Қараңыз жаңағы тасбихтан кейін. Жетінші аспанның тасбихын естіген алтыншы аспан тасбих Алла Тағала пәктейді деген. Алтыншы аспанның тасбихын естіген кезде бесінші аспан Алла Тағаланы пәктейді. Бесінші аспанның тасбихы әсер етіп төртінші аспан дәріптейді деген. Төртінші аспаннан үшінші аспан, үшіншіден екінші, екіншіден мына аспан деп пайғамбарымыз айтқан. Фихазиги сама якуну тасбих. Осы жер жаңағы дүние аспандағы періштелер тасбих айтады дейді. Соны естіген кезде жындар қазір бір ақпарат болады деген біледі. Түсіндіңіздер ме? Бірінің үстіне бірі шыға бастайды дейді. Пайғамбарымыз сасамның жаңағы хабарында. Бірінің үстіне бірі шығады, ол жерде бір қулықтары бар екен. Содан тасбих айтылып болғаннан кейін, Алла Тағала дәріптеліп болғаннан кейін, алтыншы аспанның періштелері жетінші аспандағы періштелерден сұрайды дейді. Қандай ақпарат деп, сөйтіп жаңа бұйрық айқындалады екен оларға. Мысалы, жерде осындай нәрсе болады деген. Жаңағы бұйрық айқындалған кезде, одан бесінші аспан алады. Түсіндіңіз бе? Жаңа пайғамбарымыз хадисінде осылай айтылып отыр. Содан 5-тен 4-ші аспанға түседі. 4-ші аспанның періштелерінің ақпараты толық тарайды. 3-ке, 3-ші аспаннан 2-ші аспанға, сосын осы аспанға ақпарат түседі. Сол ақпаратты періштелер сөйлеп тұрған кезде, Алла Тағаланың даналығы қамтыған нәрсе бұл. Жаңағы ақпаратты естіп ұрлайды дейді. Қараңыздар. Илля мен истарақа самға. Ал енді кімде-кім жаңа жындардан жаңағы ақпаратты естіп ұрлаған кезінде фаатбағаху қараңыздар шихабун сақиб дейді жап жарық ұшқын жұлдыз артынан қуалайды деген бірден көздеген бетте сол кезде бұлар жаңа біріншісі үстінде тұрған өзін құрбандыққа жіберетін жын екен бірақ астындағы үлгереді айтып осының бәрін олар өзін құрбан қылып отыр жаңағы көріп келдің аузына барып салып халықты адастырып жіберу үшін Сомен екі жағдай болады дейді сахабалар. Жеткізіп астындағы жынға жеткізіп үлгермей жатып күйіп кететін. Жеткізгеннен кейін барып күйдіріп жіберетін. Сомен жаңа астындағы олар ақпаратты кеп ең соңғысы кеп көріп келдің аузына көкейіне сап жүреді. Соны салған кезде сол шындықтың айналасына жүз өтірікті қосып жібереді дейді жаңа жын. Сол кезде анаған уахи келгендей боп ол сөйлей бастайды екен. Міне. Көрдіңіздер қандай мәселе? Сөйтіп жаңағы бір ақпарат шындық болғаннан кейін көріп келген адамдар сене бастайды. Рас айтты ғой деп. Көрдіңіз ба? Рас айтты ғой дегендей мәселе. Бірақ бұның барлығын Алла Тағала жаңа айтып отыр. Шайтандар кеп салып отыр дейді оларға. Илқуна самға оларға естіген ақпаратты салып жібереді де. Вақсарухум казибун. Басым көпшілігі тек өтірікті сөйлейді дейді. Жаңағы бір ақпарат үшін көріп келген салатын бүкіл өтірігінің несін көтеру үшін жаңа бір шындық тұрлап әкеу керек та оларға. Қараңдар қандай мәселе. Сөйтіп көріп келдің пиарын көтереді. Сөйтіп пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның елшілігіне, немесе тура жолға, тура иманға, Алланың құдіретіне, пайғамбарымыздың жаңағы нәрселеріне қарсы бір нәрселерді жасайды жердің бетінде. Адамдарды алаңдататын, адамдар басқа нәрсеге сеніп кете беретін. Көрдіңіздер қандай мәселе? Міне, осы нәрселердің барлығы осы жұлдыз жаңа қуған кезде ол тек қана жаңағы жындардың жаңағындай бір ақпаратты ұрлау үшін ғана емес. Дәл пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам келгеннен кейін қараңыздар. Ең жұлдыздардың көп аққан уақыты пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам уақыты. Елшілік аяқталғанға дейін. Жаңағы 23 жылда қараңыздар. Өте қатты дәрежеде қорғалған нәрсе. Неге? Уахиге бірдеңке қосылып кетпеу керек. Көрдіңіз бе қандай мәселе? Уахиге бірдеңке қосылып кетпеу керек. Жындар осы нәрсені қатты көздеді. Қосып жіберсек па деп. Сөйлеп тұрған кезде салып жіберсек па деп. Көрдіңіз бе қандай мәселені?
Сондықтан Аллах Тағала айтады: Алимул ғайби. Аллах Тағала ғайыпты білуші. Ла юзхиру аля ғайбихи ахада. Ешқашан ғайыпты ол ешкімге ашпайды дейді. Кім арқылы ғайып келеді? Әр заманда ғайыптың бір белгілі бір көлемі Аллах Тағала қалаған, тек қана пайғамбар арқылы баяндалған. Сол секілді Аллах айтады: Илля мән иртада мин расулин. Біреуді елшілікке таңдап риза болса, соған ғана ашады дейді ғайыбын. Ғайыпты ашады. Но жанағы нәрсенің өзі ғайып, біз білмейтін едік. Загадай желание деп кететін еді халық мысалы. Ашты да, орнына қойып берді бүкіл нәрсені. Қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс. Көріп қандай мәселе. Соңғытан, жанағы жерде Алла Тағала айтады: Илля мән иртада мин расулин. Өзі таңдаған елшіге ғана, риза болған елшісіне ғана ашады дейді ғайыптан хабарын. Сосын ол елші сол уахиді сөйлеп жүретін кезінде, қараңыздар, әне жерде уахиге жауапты періштелердің барлығы қатысады, өзіңіз ойлаңыз. Фа иннаху, расында ол елшіге келсек дейді, яслюку мин бейни ядайхи ва мин хольфихи, қараңыздар, расада. Оның алдынан да, артынан да, яғни басқасында күзетші періштелер жүреді дейді. Қараңыз қалай қорғалған. Инна нахну наззална зикра. Расында біз бұл Құранды түсірген. Ва инна лаху лахафизун. Расында біз бұл Құранды қорғайтын дейді Алла Тағала. Жаңа періштелер ана уахи дәлме-дәл дөп-дөп жету керек халыққа. Сонда ана адамның қадірін қарасаңыздар, естілгісі келіп тұрған халықтың қадірін қараңыздар Алла Тағаланың алдында қандай. Ана халықтың хақысы дәл дура нәрсені есту. Көріңіз бе қандай мәселе? Елшілер жаңа уахиға жауапты періштелердің бәрі осы нәрсе үшін жауап береді. Өте маңызды, байсалды қаралған нәрсе де. Алдынан да артынан да күзетшілер жүреді дейді. Не үшін бұл деген кезде? Лия алама ән қат әбләғу рисалат. Қаназар. Робби. Жаңа Алла Тағала Раббыларының, Аллах Тағаланың жолдауларын дәлме-дәл жеткізіп берулері нақты жүзеге асу үшін дейді. Қараңыздар. Міне Аллах Тағала қалай адамзатқа қарайды. Қалай сенің санаңның тазалығын қалайды. Саған таза нәрсенің кіруін қалайды. Көрдіңіздер ғой қандай мәселе. Міне осындай нәрселер. Жаңағы жұлдыздың ағып баратқан жұлдызға біреу загадай желание деп тұрған кезде оның ешқандай нәрсесі жоқ. Бағана үш мақсатқа келетін болсақ, біреуі қараңғылықтарда жаңағы жол табу үшін деген нәрсе. Бізге пайдасы. Сосын екіншісі сәндеп қойдым дейді. Қараймыз. Алла Тағаланың құдіретін көреміз. Құдіретінің шексіз екендігін көреміз. Үшінші нәрсе. Қараңыздар. Ла яссамауна фил малаил аъла. Жаңа жындарды айтады. Олар қанша көтеріліп тұрса да, я дүние аспандағы ақпаратты естігені ғана болмаса, арғы аспандарға өте алмайды дейді ешқашан. О жақтағы ешқашан ести алмайды дейді олар. Ла яссамауна фил малаил аъла. Бірақ енді соған өздерінше бір мүмкін бір есік табылар деп талпынған кездерінде ва юқзафуна мин кулли жаниб. Жан жақтан, әр тараптан атқыланады дейді. Жаңағы жұлдыздар менде. Міне, сонда ана жұлдыз мақсаты қараңыздар. Құран үшін жаралған жұлдыздар. Құранмен байланысқан әлем бұл. Егер Құраннан үзілетін болса әлем, мына әлем керек жоқ ары қарай жалғасуына. Құран үшін тұрған әлем де бұл. Раббыңның сөзі, пайғамбарды пайғамбар қылған осы Құран, алейхиссалату вассалам. Осы Құран көтерген оқсының мәртебесін, өзіңіз ойлаңыз. Сондықтан сол пайғамбардың дәрежесін көтеріп Алла Тағала жұлдызбен ант етіп отыр. Қараңыздар, өткен келесі аятта ван нәжми иза хава, ант етемін жұлдызбен төмен қарай құлаған кезінде. Ол сонша қорғалып ана уақи келеді екен, бір кезде сол уақиды сөйлеп атқан пайғамбарға Меккенің мүшріктері ей жынды дейді екен. Қаншалаған нәрсе істеліп келе жатыр ана жақтан, өзіңіз ойлаңыз. Періштелерден қаншама уақиды әкеледі, сосын біреу мына жерде өзінің әңгімесін айтады пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Бұдан асқан зұлымдық бар ма? Көрдіңіз бе қандай мәселе?
Sonda Allah Ta'ala sol Kureyştarga Peygamberimize karşı tıl tigizip söyleyip jatkan nerselerinin özüne osunday Kur'an'ın körkem sözümen cevap beredi. Karanızlar sana, jan dünyasında eğer de bir jaksılık kalsa, əsir eti dağ deyip, nanday sözde aytadı. Ma dolla sohibukum, ve ma huva. Sendirdin joldastarın, deyip söyleydi Peygamber salsan. Karanızlar. Sendirdin joldastarın, tura joldan da adaspadı, deyip karanızlar. Ma dolla, tura joldan da adaspadı ol. Ve ma gova. Gova degen sözde adasu degen mağınanı bildiredi. Bırak kömresen aldanu. Көрдіңіздер ме? Азғырылу деген мағыналарды білдіреді. Ақылынан адаспады деген нәрсе. Адамгершілігінен адаспады деген мағыналарды білдіреді. Осы екеуін де қолданған Аллаһ Тағала. Қалайлар. Адасу деген нәрсе қашан жүзеге асады? Адам білмейді хақтың не екенін. Хақтың не екенін білмеу себепті ғана сол күйде жүр ол. Егер білсе, ол туралықтап кетуі мүмкін. Соны адасу деп атайды. Ал мына гова деген нәрсе жаңағы. Қараңыздар. Оны азды деген мағынаға келтіреді. Бұны біле тұра, ауытқи бастау. Ақиқатты тани тұра, қисая бастау. Көрдіңіздер ме? Сол кезде гова деген жаңағы осы екеуін де қолданып отыр. Тура жолдан да адаспады, ақылынан да адаспады дейді. Өйткені ақылынан адаспады деген сөз не үшін қолданып отыр? Өйткені олар оны ақылынан адасты, жынды деді. Қараңыздар. Бұның айтып атқанының бәрі өтірік деді. Сонда ана жолдас деген сөздің өзін қосу атаға үйретіп отыр. Тіпті бір біреу ұқпай тұрған бір адамға бір сөз айтатын болсаң, сөзді таңдап сөйле деп отыр да атағала. Сендердің жолдастарың деп бастады. Қараңыздар. Сосын оларға тескен жоқ бұл жерде. Ей мүшриктер, ей мынандайлар деген нәрселер. Көрдің бе? Сендердің жолдастарың. Жолдас деген сөзді жаңағы Алла Тағала тағы бір аятта түсіндіреді. Сонда айтады: "Аузу биллахи мина шайтанир раджим. Ва иза тутля алейхим аятуна байинатин." Оларға біздің аяттарымыз айқын-айқын оқылған кезде дейді, түсіндіріліп енді. Ән жерде түсініксіз еш нәрсе жоқ дейді атай айтады. Енді түсінікті түрде оқылған кезде қол аллазина ла ярджуна лиқаана. Ана бізбен жолығуды ойламайтындар дейді. Яғни ертең Раббыма жолығам ғой мен деп ойламайтындар. Оп оңай бұлай айта салады дейді Мұхаммед пайғамбарға. İ'ti bi Qur'anin ghayri haza. Qaras yirkendik. Bulay deyt. Basqa Qur'an alıp kish ey Muhammed. Os sözdi aytqan go. Basqa, mınadan basqa Qur'an akish. Mınanın içinde biz unatpaytın narsalar bar. Basqa Qur'an alıp kelsen, mümkin biz onun içinden biz unatatın narsaları tapamız. Qaraňyzlar. Aw badilhu. Na ikinci söz tiptawur. Немесе ауыстырып жіберсеңіз бұны басқаша. Ана бізге ұнамайтын жерлерін алып таста. Бізге ұнайтын жерлерін қалдыр. Сонда сенің кітабыңның даңқы өседі. Осындай ауыр сөздерді сөйлеуге барғанда, сонда пайғамбар сасым қарапайым түрде жауап береді ғой. Қул айт оларға: "Ма якуну ли ан убаддилаху мин тилқаи нафси." Менің хақым жоқ дейді. Өз тарапымнан бұл кітапты өзгертуге дейді қараңдар. Өз тарапынан бұл кітапты өзгертуге менің хақым жоқ дейді. Мен қорқамын дейді. Сендер айтқандай істеп жүрсем, Алланың азабы келе ме деп маған. Қараңыздар қандай мәселе. Сонда бір жақсы нәрсені түсіндіреді пайғамбар сасам оларға. Валау ша Аллаху. Егер де Алла Тағала қаласа еді, мә тәләутуху алейкум. Мен осы Құранды сендерге оқымаста едім ғой дейді. Бірақ Алла Тағала қалап тұр ғой бұны, сіздерге оқуымды дейді. Көрдіңіздер ме қандай мәселе? Уәлә әдрукум бихи. Егер Алла қаласа, мен жалпы осындай Құран деген нәрсенің бар екенін сендерге білдіртпес те едім ғой дейді. Көрдіңіз бе? Бірақ Аллах Тағала маған бұйырды: "Я айюхар расул, баллиғ ма унзила илайка мин раббик." Эй Мухаммед,
Rabbinden özüne sürülgen nerseni jetkiz. Ve illem tefal fema bellahta risalatehu. Eğer de menin aytkanımda istemesen, onda Allah'ın joldauın jetkizbegen boldun deydi. Konu bir kanday mesele. Sonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Fakat labistu fikum umurun min qablihi. Özlerin oylandırış deydi. Men osu nersene Kur'an'da söylegenge deyin sendirdin aralarında deydi. Hazır. Aklıga geletin sözde. Osu Kur'an'da söylegenge deyin sendirdin aralarında kança umur ömür sürdüm deydi. 40 yıl. 40 yıl jasadım men sendirdin aralarında. Men sol kezde oyumdan söylemegen. Hazır. Sol кезде бир озып сөйлемеген мен. Сол 40 жылдын ичинде барлыктарын таныдыңдар, менин эч качан өтүрүк айтпаганымды. Осы нерселерди түшүндүрүш дейт алар акыл менен. Бирок алар сондай нерсени айтат. Казыр мына жагынан бир далил менен жеңип келе жатса, мына жагында экинчи нерсени акелет алар. Көрөсүңбү? لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين دينده. يكن شقق قوش كتير. شنو ده؟ بيرشتيلر ده أبكيش بزجى. تريت بقران قوي تريخش. حاضر. بيرشتيلر ده أبكيش بزجى عنده. إيجي راسه توشلردن بوسان. الله تعالى آيات سورة. ما ننزل الملائكة إلا بالحق ديد. وما كانوا إذا منظرين. بس بيرشتيلر ده سرسيك. تيقنا جاع وحيت لين حق بين سرهم زديد حاضر. Оныңна пайғамбарға түсіп кеп атқаны, Жибрилдің пайғамбарға түсіп жүргені, уақи періштелеріне пайғамбарға түсіп жүргені, бұл үлкен нығмет сендерге. Егер сендерге түсетін болса дейді, қараңыздар. Ва ма кану иза мунзарин. Онда сендерге мүлде мұрсат берілмейді дейді аман қалуға. О құртуға ғана келеді дейді. Көрдіңіз бе? Мұхаммед пайғамбардың көргені жеткілікті. Сендердің жолдастарың деп соқтан атап айтады. Сендердің жолдастарың адаспады, ауытқымады. Тура жолдан да адаспады, ақылынан да адаспады, адамгершіліктен де адаспады. Бүкіл жақсылық оның бойында тұр. Таңдалған адам Аллах Тағала тарапынан елшілікке. Не үстіп, мүшріктердің несін Құран жауып отырды. Бірақ бір жағын жауып беретсе, екінші жағын ашады. O жағын жабат Алла Тағала рахыммен үшінші жағынан шығады. Осылай әрдайым осындай нәрселерді айтатын олар пайғамбарымыз сасырым. Сосын кейін пайғамбарымыз сасырым Аллаһ Тағала аят түсіреді. Бу ағрид анил мушрикин. Ей Мухаммед, басыңды қатыра берме бұлармен. Маңызды көрмей қойшы бұлардың сұрақтарында болды. Енді әрбір нәрсесіне жауап берме. Кім сөйле? Кім қаласа иман келтірсін, кім қаласа қарсы келе берсін болды. Мәселе осындай. Енді пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям уахимен байланысты түсін баяндайды Аллаһ Тағала. Пайғамбарымыз сөйлеген сөз қандай сөз ол? Сондай-ақ біз үшін баяндайды. Қашан сіз толық сенімді боласыз? Сіздің хақты дөп ұстап тұрғаныңызды. Немесе хақтан ауытқып кеткен сәттеріңізді. Соны Аллаһ Тағала бізге түсіндіріп береді қазір. Өз екі ақ нәрсе бар екен. Қазір ме? Екі нәрсе бар. Әл-хауа деген нәрсе бар, Құранда аталған. Сосын әл-вахи. Осы екі нәрсе қатты көңіл бөлейік. Хауа деген нәрсе адамның көңіл еркі. Көңіл қалауын. Ойын. Көрдіңіз бе қандай мәселе? Осы көңіл қалауын мен жеңілірек түсіндіруге тырысайын. Мысалы, сіз отырасыз да, сүйткім келіп тұр дейсіз. Сүйткім келіп тұр дейсіз да. Келіп тұр деген сөздің өзі біздің әдебиетте өте әдемі айтылған. Келіп тұр. Қай жақтан келіп тұр? Сосын сіз сүйткім келіп тұрдың бәрі. Келтіре беру керек па оны? Мәселе. Сол келіп тұр деген нәрсе бар дейді. Сосын уахи деген нәрсе бар дейді Алла Тағала. Көрдіңіз бе? Жеңіл сөзбен түсіндіріп атқаным ғой. Уахи Алла Тағаладан келген білім. Екіншісі келіп тұр. Айтқым келіп тұр. Айтып тастағым келіп тұр. Сүйткім келіп тұр, бүйткім келіп тұр деген келіп тұрлар бар. Олардың бәрі қай жақтан келеді? Олардың бәрі уахи емес жақтан келеді. Көрдіңіз бе қандай мәселе?
Vahiy деген ол Құран. Және сүннеті пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Соңғыдан осы нәрсені баяндайды да атағалай айтады қараңыздар. Ва ма янтиқу анил хава. Ол пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям еш қашан көңілінен қараңыздар, қалауынан сөйлемейді дейді ол. Ойынан сөйлемейді дейді. Қараңыздар. Ондай нәрсе жоқ дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям. Осы жерде бізге де түсіндіріп отыр. Көрдіңіз бе? Бұл көңіл еркіңіз, көңіл қалауыңыз, ойыңыз деген мәселелер кейде Құдай дәрежесіне көтеріліп кетеді екен. Кейде Құдай дәрежесіне көтеріліп кетеді екен. Аллах Тағала Құранда айтады: "Ара'айтал лази иттахаза илахаху хаваху". Қараңыз қалай? Көрмедің бе ей Мұхаммед ана біреуді деп айтады алыстан. Өзінің көңілін, қалауын өзіне Құдайға алғанды дейді. Көрдіңіз бе? Мұсылманның ішінде де бар болады бұл. Сіз мысалы таухидтің жаңағы негізін бүйтіп түсінгенмен, бірақ көп әрекеттеріңіз таухидтің кемелдігін жасамайды жүрегіңізде. Неге? Мысалы, намаз оқып жүреміз, нетеміз, сосын бір кезде біреуді кешіру керек кезде, кешіргің келмей тұр. Алла Тағала кешір дегеннен кейін, пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям кешіре сал дегеннен кейін, кешіргім келмей тұр деген не ол? Сіз кейде көңіл қалауыңызбен жүретін адамсыз. Көрдіңіз бе? Таухид жоқ. Осындай сәттерде таухид жұмыс істемейді. Көрдіңіз бе қандай мәселе? Ол путқа, тасқа, айға, ештеңеге табынбайсыз. Бір Алланың өзіне табынасыз, дұрыс. Ол жағының бәрі. Бірақ кейбір сәттер бар. Сіз өз көңіл қалауыңызбен істейсіз. Түсіндіңіз ба? Сол сәттерді жаңағы азайту керек бізміз. Сол сәттер болмау керек болашақта. Неғұрлым ғұмырымызды атаға бере береді, ғұмырың созылған сайын ол жоғала беру керек ол. Түбінде Алланың қалауымен ғана жұмыс істейтін адамға айналу керексіз. Таухидтің ең маңызды тұсы, көтеретін тұсы осы. Көрдіңіз бе қандай мәселе? Ол үшін жолы оңай. Көрдіңіз бе? Келіп тұр деген нәрселерге жұмыс істеме дейді. Ойыңда бір нәрседе, мына мәселеде қалай деп айта салса мысалы. Мен былай деп ойлаймын деп озып кетпе. Түсіндіңіз бе? Әрбір келіп тұрды шығара берме. Болмайды ол. Сізден шығатын нәрсе хақ болу керек. Жа пайғамбарымыз салсам айтқандай. Мен кана юмину биллахи вал яумил ахир. Кімде кім Аллаға және ахирет күніне иман келтірсе, фалиякул хайран. Тек қана жақсылықты сөйлесін дейді. Аулиясмут, немесе үндемесін дейді. Қараңдар қандай мәселе. Үндемедіңіз, үндемейтін жерде Алланың құлысыз. Алланың құлы деген сипат сол сәтте сақталады. Соқтан айтып отыр, кейбір сәттерде біз кімнің құлы болып кетеміз? Көңіл қалауымыздың құлы болып кетеміз. Егер де екі мұсылман бір-бірімен ұрсысқап, қараңдар. Шариғаттың енді Алла Тағаланың рахымы сондай, үш күнге дейін бізді түсінеді екен енді. Үш күнге дейін жарайды енді, адам ғой, ренжісіп қалған ғой деп. Үш күннен кейін бізді түсінбейді. Үш күн ұрсып жүрсің, ұрсып жүрсің, ұрсып жүрсің, мына жақта намаз, екеуі де намазын оқып жатыр, тахаджудын оқып жатыр, садақасын деп, бірақ екеуі ұрсып жүр. Сөйлеспейді бір-бірімен. Сол ойлайды құлшылық жасап атып Алла Тағала менімен бірге деп. Әсте олай емес. А бейсенбі күні мысалы амал көтерілген кезде, бір аптаның амалы көтерілген кезде мысалы аптасына екі рет көтеріледі, дүйсенбі және бейсенбі күндері. Сол көтерілген кезде барлығы Алла Тағалаға серік қоспаған бүкіл құлдың күнәсін кешіріп жібереді екен Алла Тағала. Тек ана бір екеуін қойып қойыңдар деп айтады екен. Қараңыз. Екеуі татуласқанша дейді. Ал екеуі ойлап жүреді. Тахаджуд мен керемет, Алла менімен бірге, оны кешірмеймін мен оны. Ол маған осында осы нәрсе бұның бәрі. Дәл сол сәтте неше күн бір бауырыңызбен ренжісіп жүресіз, сонша күн сізде ол жерде таухид деген нәрсе кемелді істеп жатқан жоқ. Сіз көңіліңіз, қалауыңыздың құлысы сол жерде, есіңізде болсын. Сондықтан мәселе бұл жерде жаңағындай Алла Тағала бекер айтып тұрған жоқ Құранда. Тәрбие, тәлім, тәрбиелік мағынада айтып жатыр бізге. Көрдіңіз ба?
Мысалы, пайгамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям келген қандай да бір бұйрыққа егер біз жауап бере алмай қалсақ, сол жерде мен бірдеңке ұстап тұр ғой. Сол ұстап тұрған нәрсе не деген кезде көңіл қалауың дейді. Көрдіңіз ба? Сондықтан бұндай адамдарда настроение деген нәрсе өте үлкен рөл атқарады. Настроение болса, бұлар істейді жақсылықты. Настроение болмаса, бұлар істемейді. Алланың нағыз құлы болам дегендер настроениеге қарамайдылар. Түсіндіңіз ба? Настроение деген нәрсені қоспаңыз өмірге. Сіз Алланың құлысыз. Сіз настроениенің құлы емессіз. Қалтаңызда ақша болса ғана көңіліңіз көтерілетін, немесе бір жағдайлар жақсы болып жатса ғана сіз әрдайым бір күйде болу керексіз. Раббым, Раббым деген. Сондықтан Аллах Тағала пайғамбарымыз саған айтады: "Фа иллям йастаджибу лака". Егер де анау мүшриктер сенің айтып жатқан насихатыңа жауап бермесе, немесе анау кітап иелері сен айтқан нәрсеге, ақиқатқа жауап бермесе, келіспесе, фа'лам. Онда бір нәрсені біліп ал, ей Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям. Нені? Аннама йаттабиуна ахваахум. Олар өздерінің көңіл қалауларына еріп жүргендер дейді. Көрдіңіз бе? Қашан Құранның бір үкімі көңілге сай келіп қалса, альхамдулилля. Қашан сай келмей қалса, жаңа қисықтық басталады. Осындай нәрседен сақтану керек. Сосын Аллаһ Тағала түсіндіреді. Қараңыз. Ва мен азламу мимман иттабаға хаваху. Ва мен адуллу мимман иттабаға хаваху дейді. Өзінің қалауына, көңіл қалауына ерген адамнан адасқақ адам бар ма дейді жердің бетінде. Қараңыз Аллаһ Тағала. Ең адасқан сол ғой дейді. Көңіл қалауына ерген адам. Ойына ерген адам да. Міне, сондықтан Мұхаммед пайғамбардың ешбір адамзатты өзіне жеткізбейтін ең бірінші сифаты ол ешқашан өз көңілінен, өз көңіл қалауынан, көңіл еркінен, ойынан сөйлемейді ол. Түсіндіңіз ба? Тіпті білесіздер ғой, мінезге әсер етеді ол. Ана бір кісі келіп, түйем қайда деп жағасын жұлып кеткен кезде, қараңыз, көңіл қалауына қараңыз. Жымият ана кісіге. Алланың құлы. Ол жаңағындай мінездің құлы емес деп кететін. Ей, сен не істеп жатсың дегендей мәселелер. Тіпті сахабаларға да үйретпеген ол нәрсені. Мен ана жерде жақтап бүйтіп шыға келмеңдер. Ұнатпайды ондай нәрсені. Түйесін беріңдер мынаның деп. Қараңыз қандай мәселе. Ал сізге бүйтіп тиісіп кетсе, сіз деген кәдімгі сізге тиісуге болмайды. Сонда Алла Тағала сізді тәрбиелемей ма? Қашан тәрбиелейді сізді онда? Біліңіз, әрбір іс-әрекет, әрбір кездесіп қалған нәрсе сізге Алланың тәрбиесін әкеледі. Содан өтіп берсең, альхамдулилля. Өте алмай қалсаң, Алла Тағала ертең қайтадан сондай бір жағдайды содан өткенше қоймайды бәрібір. Көрдіңіз бе? Өйткені ол сізге бір жақсылықты бастаса, оны аяғына дейін жеткізбей қоймайды. Сіз соны түсініп алсаңыз, сізден бақытты адам болмайды. Бұл қандай мәселе? Міне, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ешқашан өзінің көңіл қалауынан сөйлемеген дейді. Қай жақтан сөйлейді онда? Ин хуа илля вахйун юха. Қараңыз, ол тек қана өзіне Жибрил тарапынан вахи етіліп атқан Алланың вахиынан ғана сөйлейді дейді. Қандай тазалық. Әрбір адам қасыңызда, егер бір адамға барып бір насихат айтам десең, бірдеңке үйретем десе де, ана адамды бұл Алланың құлы. Бұл Алланың қадірлі құлы. Сіз бе? Бұған ғұмыр өзі бір рет осы дүниеде берілген емтиханнан өту үшін. Бұның өзінің ғұмыры капиталы негізгі. Мына капиталды бәлінбей жылға бір шатсып кететіндей жағдайға сап қойма. Бересің ба? Әрбір беретін нәрсеңді оған, мейлі ақида мәселесінде болсын, мейлі қай мәселеде болсын, егер де Аллахпен, мысалы біз Алладан басқа тәңір жоқ деген сөзді Аллахпен ант етем, Алладан басқа тәңір жоқ деп батыл айта аламыз. Қай нәрсені өстіп айта аласың жүрегіңде ант етем деп? Соны бер. Қайсысын айта алмайсың? Үш сол жерде. Көрдіңіз бе қандай мәселе? Әр нәрсені тықпалай берме. Ол да адам. Саған сеніп бір нәрселер басына кіріп жүре береді. Қателеседі. Қаншама күні жылы саяға кетіп қалуы мүмкін да, біраз жылдан кейін мен түсінбеппін деуі мүмкін мысалы. Сондықтан мына жерде сол үшін не керек? Уахи.
Vahiy деген нәрсе ғана сізді тірілтеді. Сізді Алланың нағыз құлы деген дәрежеге көтеретін нәрсе ол вахи. Әрдайым оңай жолы. Теоретикалық, теориялық тұрдан оңай. Практикалық тұрдан әрине бұл жерде күрес керек. Мысалы, әрдайым бір нәрсені істейін деп атқан кезіңізде, мысалы, біреу сізден қарыз сұрап қалса, жауап бермесінен бұрын, өйткені жауап әрдайым неден шығады бірінші орында? Көңіл қалауынан шығады ғой. Ойыңыздан шығады, табиғатыңыздан шығады, дұрыс па? Сол жауап шықпай тұрып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не істер еді деп сұрақ қойып аңыз өзіңізге. Егер менің орнымда осы жерде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам не істер еді деп, түсіндіңіз бе? Сол кезде ешқашан қате болмайды иншалла. Өйткені пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның жолымен әр жерде сізге керек болса, сізде қателік болмайды. Түсіндіңіз бе? Қателіктің көбісін әкелетін нәрсе көңіл қалауы. Көңіліңіздің еркі. Сосын көңілдің еркі деген нәрсе, мысалы сахабалардың пайғамбарымыз тәрбиелейді ғой. Омар радиаллаһу анху отырған жерде мысалы Омарға айтады: "Ешкім сендерден иман келтіре алмайды. Мені" дейді пайғамбар сасам өзін айтады да. "Мені баласынан, малынан, бүкіл адамдардан өзінен де артық жақсы көрмейінше" деген кезде Омар енді мына шындық деген нәрсе болу керек. Көрдіңіз бе? Омар айтады: "Мен сізді Аллаһтың елшісі түгел нәрседен артық көремін. Тек өзімнен артық көре алмай тұрмын" дейді қазір. Неге? Өйткені ол жаңағы нәрсені мойындап тұр ғой. Түсіндіңіз бе? Көңіл қалауы деген нәрсе. Кейде біреуді мысалы кешіре алмай жүрген біреуіңді пайғамбар сасын кеп кешір оны десе, бірден кешіріп жібересің ба оны? Бөгелесің, кідіресің. Көрдіңіз бе қандай? Сол бөгеліс, кідіріс ол жақсы емес қой. Сонда пайғамбарымыз сасам не дейді? Омарға тәрбиелеп отыр ғой. Онда түк емессің ей Омар дейді. Ойлаңыз қандай. Жаңағы сөзден шошыған Омар сол жерде ниет, бүкіл шындығын жинап, "Я Аллаһтың елшісі, мына сәтте өзімнен артық сүйем мен сізді" дейді. Яғни өзімнен артық дегенде бүкіл не дейсіз? Еш кідірместен істеймін мен. Сіз айтсаңыз болды деген емес. "Міне Омар, енді" дейді. Көрдіңіз ба? Сондықтан бұл жаңағы тәлім тәрбие, уахи деген нәрсе, міне сізді сақтайтын нәрсе, санаңызды да тазартып береді. Түсіндіңіз ба? Санаңызды, сөзіңізді, көп нәрселеріңізді, мінезіңіз, мінезіңізге қараңыз, уахиға сай болу керек. Яғни Құранға. Көрдіңіз ба қандай бір? Сөзіңіз Құрандікіне сай болу керек деген нәрсе. Ол үшін не керек? Ол үшін бүгіннен бастап тәрбие керек. Қандай тәрбие? Жаңағы тәрбие. Әрдайым біреумен ұрсайын деп тұрған кезінде де, біреу айқайлап дауыстап жатқан кезде, "Аллаһтың елшісі қалай істер еді менің орнымда?" Болды, бір ақ сұрақ. Сол сұрақ сіздің бақытыңызды шешеді сол жерде. Көрдіңіз ба? Сөйтіп сөйте саласыз ол кісіні. Ана кісі де аң-таң ондай ешқашан көрмеген, әрдайым айқайлағанға айқайлаған. "Мынау не болып жатыр" дегендей мәселе. Сосын сіз құшақтайсыз, деді, "Раббым осылай бұйырған" дейсіз. "Раббым бұйырған мен осылай. Ризамын Раббымнан, ризамын пайғамбарымнан осындай нәрсені үйреткен. Ризамын осы дінімнен" деген сөз. Кім осыны айтса жәннатқа кіріп кетеді деген хадисте бар. "Рудиту биллахи роббан ва бил ислами динан ва би Мухаммадин саллаллаху алейхи ва саллям набиян" деген. Міне сол сәттегі сіздің осы сөзіңіз жаңағы сәтпен болу керекті. Әрдайым үйге келіп тамақ піспей жатса да, әр нәрсеге, мейлі әйелмен қарым қатынаста, мейлі жаңағы көршіңмен қарым қатынаста, пайғамбарымыз не істер еді? Уахи деген осы. Пайғамбарымыз осы уахимен істеген. Өмірінің бәрі осы уахиге негізделген. Сіздікі де солай байланыса бастайды да, пайғамбарымыз не істеген екен? Көрдіңіз бе қандай мәселе? Ана жерде екі адам ұрысып қапты. Пайғамбарымыз не істейді? Жарастырады ғой. Барасыз да жарастырасыз. Ешбір ақпарат сіздің құлағыңыздан былай-былай кетіп қала бермейді ол. Мысалы жаңа жерде ана екі кісі ұрысып қапты десе, мына жақта көңіл қалауы не дейді? Осы екі ұрысатты жүреді екен өзі. Сіздікі не шешті сіздікі? Түк те шешкен жоқ. Сізге де ешқандай мәртебе жоқ қой жерде. Ол екеуіне де ештеңке шешілген жоқ. Сондықтан пайдалы. Әр нәрсеге. Біреу ауырып қапты деп егер естісеңіз, біліңіз, ол сынақ оның өзі. Көрдіңіз ба? Өйткені Алла тағала бостан босқа әкелмейді ол ақпараттарды. Барып қайт деген сөз ол. Ар жағында. Бірақ ол жасырылып тұрады. Иманың сөйлесін дейді ол.
Сол кезде пайгамбарым не істер еді десеңіз, жасырын тұрған нәрсесін тауып аласыз. Барып қайт. Оның қасына барсаң, Алланың рахымын табасың. Ризашылығыңыз дейсің. Біреудің қажетінде болсаң, Алла сенің қажетінде болады деген хадистердің бәрі жұмыс істеп кетеді сізге. Ол хадисті білесіз бе, білмейсіз бе, проблема жоқ. Бірақ ол уәде етілгеннің бәрі жаңа амалыңыз шақырып алады да, түгел хадистің несі сауап кетеді сізге. Ол қандай мәселе? Сондықтан екі нәрсе осына нақты етіп алайық біз. Жаңағы көңіл қалауы, көңіл еркі деген нәрсе болмау керек ешқашан. Ешқашан. Уахи. Қандай мәселе? Сонымен осы уахиге байланысты келіп отқан қонақтарымыздың тақырыбымен де байланысты. Мысалы, осы уахи ғой бізге халал деген тақырыпта келген. Бұл уахи бұл халал дегенді әкелмегенде біз білмейтін едік ненің халал, ненің харам екенін. Соқтан Алла Тағала бізге үлкен аятын айтады. Вакулу мимма разақакумулла. Жеңдер, ішіңдер Алла Тағала сендерге берген ризықтан. Қандай нәрсені я Рабымыз? Халалан тойиба. Екі сипат болу керек дейді азықта. Біріншіден адал болу керек ол халал. Екіншісі оның құрамы таза болу керек дейді. Немесе тазалық құрамы тұрғысынан, сосын табыс тұрғысынан. Адал кәсіппен келген таза болу керек дейді. Мысалы біреу бір сиыр дұрлап алуы мүмкін, сиыр халал, бірақ тойып деген сипаты жоқ. Осы екеуі қатар жүреді дейді. Сондай ақ қазіргі уақытта да осы мұсылмандардың мысалы тек қана халал жейтінін байқалып, көптеген осындай қалауына ерген адамдар бар. Тек ақша табу мақсатында кейбір халалдарға жаңағыдай тойып деген жаңағы таза деген құрамын бұзу үшін бір жаңағыдай консерванттар тағы неше түрлі нәрсені қосып жібереді да, сіз білмейсіз ол жақта. Сіздің ағзаңызға қандай зиян әкелетін нәрсесін де. Соқтан осы халал, халал және таза болсын дейді құрамы. Көрдіңіз бе? Сосын осы нәрсені атағы қаназар немен байланыстырады. Уаттақуллаха. Алладан қорқыңдар және дейді. Тақуалықпен байланыстырып отыр. Халалды. Сіз бе? Сосын қараңыздар, ар жағында тағы немен байланыстырады. Уаттақуллаха лази антум бихи муминун. Алладан қорқыңдар. Әлгі өздерің соған иман келтіріп жүрген Алладан. Иманмен байланыстырып жүрді. Сіз бе? Иман мен халалдың арасында жаңағыдай мысалы тақуалық деген нәрсе тұрады. Осы жаңа кіріс беретінде, иншалла, әрдайым осы нәрсені жаңағы қарап өздеріңізге, үйіңізге, өзіңізге, балаңызға, әйеліңізге жегізетін нәрселердің барлығы жаңағы таза болу керек. Жаңағы сахабалардың әйелі айтқандай, сахабалардың жаңа әйелдері күйеуін үйінен шығарып салып отқанда, иттақиллаха фина деп айтады екен. Күйеуін шығарып салып отқанда кәсіпке, біз үшін Алладан қорық деп айтады екен. Үйге бір харам нәрсе алып кеп жүрме дейді бізге. Біз тозаққа мүмкін жаңағы аштыққа сабыр етеміз, бірақ тозаққа сабыр ете алмаймыз деген әйелдер болған. Қараңыздар. Міне сондықтан иншалла келесі сөз кезегін өзіңізге береміз. Қаласа.